Ақтөбе облысындағы суы тартылып, батпаққа айнала бастаған Шалқар көлінің табанын тазалау жобасы жасалды. Биыл сметалық жобалық құжаттарын дайындауға қаржы бөлінді. Бірнеше жыл бұрын Қазақстан Республикасы қоршаған орта және су ресурстары министрлігі өңірдегі Шалқар көлін арнайы бағдарламаға енгізген еді. Мамандар көлге үшінші деңгейлі ластану деген баға берді. Көл табанын кезең-кезеңмен тазалау үшін 5 миллиард теңге көлемінде қаражат керек. Кезінде ұзындығы 7 шақырым, ені 3 шақырымнан асқан көлдің жартысын қамыс басып біткен. 25 миллион текше метр су 300-сеге азайған. 50-ден аса табиғи бұлақ пен ұсақ өзендер көлді толтырып отырған екен. Қазір олардың көбінің көздері бітіп, сулары кеуіп кеткен. Биыл көл қар суымен толып, қоймаға 5 миллион текше метр су жиналған. Жергілікті билік осыны пайдаланып, бау-бақша шаруашылығын дамыту арқылы суармалы алқаптарды ұлғайтпақ. Шалқар көліне осы 2 жылдан бері су келе бастады. Қазір ана үлкен не көл суға толып тұр. Сондықтан да бір су келіп, біз де ертең жоспарлап отырмыз, сол тасой балық жіберу. Сол шамалы ана шөп жесінде болды, сондай балық кеше соның бүкіл 1500 адам бар көл тазартты. Енді басына бір адамды бекітіп беріп отырмыз. Біреу пляж ашам дейді, біреу басына лагерь, бұрынғы тұрған лагерьді ашам деп отыр.